Жәке, сіздің уағыздарыңыз әлеуметтік желіде бір кең таралып жатады. Осы әлеуметтік желімен өзіңіз айналысасыз ба? Әлде бір көмекшілеріңіз бар ма? Жігіттер бар ма? Қасымда достарым бар, көмектеседі. Инстаграмда басында бір досымыз отыратын. Кейін жаңаға кейбір түсініспеушіліктер болып қалып жатады. Кейін Инстаграмда өзіміз отыратын болдық. Жаңаға түсіреміз. Уағыз болады, жаңа керек деген тақырыптарды түсіреміз. Көбінше бізде енді шариғаттан көп білім болмағаннан кейін бұны да айта салайын. Бізге мынандай нәрселер. Бір адам келіп жаңағы бізде мынандай жағдай болып жатыр. Анасы мен келіні ұрсыпты, осы жайлы айтсаңыз деген нәрселер бар ғой. Біз осыған қатысты қылып айтып, бірақ айтқымыз келген негізі біреудің айыбын ашу емес, біреудің атын атап түсін түстемейміз. Бірақ негізгі өзімде саралап отырамын ғой, сол адамдардың келіп жалып қылып бізге айтатыны, бұл біздің қоғамда өте кең тараған жағдайлар болады да. Одан кейін жаңағы адамдарға түсініктілеу қылуға тырысып жаңағы айтып жатамыз. Дәл осында сұрағым келіп отыр еді, бір демек бір қазір қоғамға не айтылу керек дегенде бір өзіңіз бір мониторинг жасап бір саралап отырасыз ба? Имам болғаннан кейін ерлі дауларға барамыз, жаңағы отбасылық дауларға барамыз. Не бір жігіттермен отырған кезінде өзінің отбасында болған жағдайларын айтып отырады, қалай ажырасқанын айтады, жаңағы не болмаса кімнің қалай кетіп қалғанын айтып отырады. Біздің отбасыларда кейбір ата аналар келіп өзінің баласынан бізге жалып қылып айтады. Шынымен кәдімгі хабарласып звондап, балам мынандай болды, не істесем болады деп, 70-ге 60-қа келген ата аналар бала шағасынан жақсылық көрудің орнына әлі күнге шейін соларды уайымдап отырған ата аналар бар да. Осылай осылай егер саралап отыратын болсаң, өзі біздің қоғамдағы болып жатқан тіршіліктер не болып жатқанын байқауға болады. Ел аралап жүрсек, әлбетте ол енді жаңағы көзіңді ашып байқап көре алсаң. Ал егер жаңағы өзіңнің малың түгел, қарның тоқ, отбасың тыныш, сен тимесең мен тиме болатын болсаң, онда түсінікті ғой. Онда саралай келе, демек жәке, не түйдіңіз? Біздің Қазақстандағы бір отбасылардың басты проблемасы не сіздің ойыңызша? Жақсы бізде, аллаға шүкір, дұрысталып келе жатыр. Бізде ажырасу көп қой негізі, ажырасу да көп. Отбасыларға ренжи алмаймыз, өйткені байқасаңыз мынау жігіттерге, енді жан жақты ғой бұл жерде, бір адамнан кінә болмайды еш уақытта. Мысалы отбасыда ажырасу болды ма, бізде келін кінәлі дей саламыз ғой. Жоқ, ол келіннің сөйлеуіне біреу себеп болды ғой. Ол келін болып түскен кезде осы үйді талқандайын деп келген жоқ қой. Сырттан бір себеп болды ғой. Шамамен мысал үшін айтайын, көлікте жаңағы карбюраторға қоқым толса, біз барып карбюраторды тазалаймыз да, ол ертесіне қайтадан толады. Анау қоқым бактан келіп жатыр ғой, бакты тазалау керек қой, біз оған қарамаймыз да. Медицинада сондай, сіздің бүйрегіңіз ауырды ма, демек ол бүйректен емес ол. Өйткені бүйректің жанында басқа да біздің мүшелеріміз бар ғой, сол жанындағы мүше дұрыс болмаған кезде бүйрекке әсер етеді да. Тура сол сияқты үйде отбасыда проблема болды ма, барып бір жақты шешпеу керек. Сол үшін ислам айтып жатыр ғой, отбасы тірлік шешілген кезде не әйел не күйеу жалғыз отырып шешілмейді, екеуі де отыру керек. Сол жан жақтының біреуі осы, мына жігіттерге айтар едім, отбасыда күйеу мен әйелдің ұрысып жатқанының бір себебі көшедегі достар бірін бірінің үйіне қайрап шығарып салып жатыр. Байқайсыз ба? Сен әйеліңнен қорқасың ба, қорықпайсың ба? Сенің әйелің сені сыйлай ма, сыйламай ма? Сен барып тексеріп көр. Ана байғұс шынымен барып еу дейді, оны тексеріп көрмекші болып. Ана үйде отырған келін ол түк түсінбеді. Не дейді? Түсінбей қалады ғой. Не дейді? Осымен ана жақтан өзі ана қайралып келген адам ғой, мына шынымен қорықпайды екен дейді да. Үйдегі ұрыстардың кейбіреулері сырттағы жігіттердің, достардың себебімен болып жатыр. Достарға да дұрыс алсақ, келінге де, енді бұл жерде ұзақ айтылатын нәрсе ол, оның бәрін айта алмаймыз. Келіндер өзінің орнын білсе, кейбір келіндер өзінің орнын білмей жатыр. Кейбір еркектер өзінің міндетін дұрыс атқармай жатыр. Кейбір ата ана бала шағасына дұрыс мәміле жасамай жатыр. Оны да айту керек, ата аналардан да бар. Кейбір келіндер мысалы үшін жәннат күйеуінің аяғының астында еді, күйеу үшін жәннат анасының аяғының астында еді. Сол күйеуінің жәннатын құрметтемей жатыр кейбір келіндер. Содан да келіп шығады. Бірақ нәрсе, шариғат демей ақ қояйықшы, бұрынғы қазақтың тарихын алып қарашы, сол шариғат.
дәл сол қазір қазақылыққа қайтсақ бар ғой, шариғат ұстанатын ек. Бір мысалы, бұрынғы келіндер анасының алдында отырып, енесінің алдында отырып, өзінің баласын еркелетуге қорқады екен. Ұрсат, ұрсатын болғанда, "Ей, өзің туғаныңды ұрсап, әке бе, менің балам" деп ұрсып. Келіндер анасының, енесінің көзінше баласын еркелетпейтін болған. Оның атында отқан үлкен кісілер біледі оны. Ал артында не тұр? Қазір қараңыз, қазір ата-ана, апа-ата не үшін құрметі қалмай жатыр? Үйткен келіндер отырады да, нерде шеше отырады, нерде келін отырады да, "Менің балам, менің балам" деп құшақтап алып жібермей еркелетіп отырады ғой. Не болып жатыр? Ана отырған апада жүрегінде қызғаныш пайда болып жатыр. Сонда "Мен бұл үйде орным жоқ па? Мен ешкім емеспін ба" деген. Сен мынаны еркелетуіңмен анау қария адамның жүрегін ауырып жатсың, жаралап жатсың. Әл-Марва компаниясы. Бізбен бірге болыңыздар. Қажыларға жасалған қызмет біз үшін мәртебелі құрмет.